Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің қарастыратын тақырымыз бүлішемді массивтер. Қарастыратын сұрақтарымыз массив элементтерін анықтауға тізімді қолдану, эрей модулі, бекіту мысалдары. Кез келген басқа программалау тілдері сияқты, Python программалау тілінде де массив құрылымын қолдануымызға болады. Массив құрылымын қолдануға бұнда біз тізімді қолданамыз. Массивтің анықтамасына тоқталатын болсақ, біз бір типті элементтер жиынын массивтер деп атаймыз. Яғни, массивтің тізімінен өзгешелігі массив элементтер бір типті болып келеді. Массив элементтерін жеке алуға индексі қолданылады. Индекс нөмірі бізде 0-ден басталады. Егер индексі 1 деп болатын болса, бірінші индексі элемент алынады, 2 деп болатын болса, İkinci element indeks alınır. Yine masif elementlerin kalay anıqtayımız. Bastapkı belgen masif elementlerin biz sıkıldı kullanına oturup klaviyatürden engizimizde olad. Yani boz dizim alatın bosa klaviyatürden engizilgen elementi kosu biz apet funksiyası arqalı orındayımız. Jana element kosu. Misal, bütün sandardan tıratın ayın masif belgen Masiftin 9 sanına elementlerin ekranına şarımızdır. Bastapı belgen masifte biz kalay anıqtayımız. Bu şağdayda biz bu sızım alamız. N elementler sanını engizip, klaviyaturudan engizigen sanında int input. Biz nege dizimge kosu oturamız. Setip bizde masif elementleri anıtıladı. Odan gen ağımdağı element 9'a esel otun bası. Biz sanağıştı. Sanın birge artıramız. Sonumin izi otkanımız bizden 9'a esel elementlerin sanı ekranğa şıxaramız. İkinci misal. Bütün sandardan tıratın ayın massif belgen massif elementlerin kosunsun engelgün elementin yani özü üret bölünce ulaştırız. Bu şerde sizlerge kursetini oturganım massif elementlerin yani қосындысын табу, ең үлкен элементін табу және өсу реті бойынша орналастыру бізде бұл стандарт алгоритмдер. Осы алгоритмдерді біз дайын функция арқылы шақыра қоюымызға болады. Яғни, массив элементтерін, берілген массив элементтерін анықтап алғаннан кейін сум функциясы арқылы қосындысын есептей қоямыз, макс функциясын шақыру арқылы ең үлкен элементін табамыз және Sort funksiyasını çağırmalı, biz masif elementlerin sırttağımızda buladı. Masif elementlerin anıttağı kezesi ıksan generatorunda kullanıla buladı. Bu şağdayda biz kezesi ıksanlar generatorunun import random deyip kosa anıttayımız. Sodan geyip. Belgen intervalda element sanına sekiz bizde masif elementler kuruladı. Buna jadaydı bizde belgen intervalımız 10 men 50'den aralığında elementlerin tipi bütün. Bizde masiften 10 elementi anıtıladı. Üçüncü jaday masif elementlerin anıtığa tizim generatorını kullanıladı. Yani tizim generatorı deyip atıqamız. Рекуренттік формула арқылы массив элементтерін анықтауға. Мына жерде біздің рекуренттік формуламыз 2 ай қосылған 3 ай, массив элементтерінің саны 10. Бұдан кейін массив элементтеріне өзгерістер операцияларды орындауға біз эрей модулінің дайын әдістерін қолдануымызға болады. Яғни массивке жаңа элемент қосуға, белгілі позициядан элемент енгізуге кеңейтуге және жоюымызға болады. Эрей модулін импорттағаннан кейін, эрей модулін қосқаннан кейін, біз мына append арқылы жаңа элемент қосуымызға болады. Insert әдісі арқылы берілген позициядан элемент қосуға болады. Яғни біз мына жағдайда 3-ші позициядан 101 элементті қолдану деген санды қосып отырмыз. Екі массив берілетін болса, кеңейту арқылы біз неге массивті қосуымызға болады. Яғни массив элементтерін кеңейтуге
Егеріміз бір массивке екінші массив элементтерін қосымызға болады. Массивтен мәні 90 неге 91-ге тең мәнді жоюымызға болады. Мәні 91 болып отырған элементті жою демо және массив элементтерін индексі бойынша жоятын болсақ, онда pop функциясын қолданамыз. Сонымен қатар келесі қолданатын әдісіміз индекс. Қандай да бір элементтің индексін анықтамыз болады. Мысалы, 17 массивтің 17 мәні 17-ге тең болып табылатын элементтің индексін анықтауымыз болады. Және мәні 17-ге тең болатын элементтің санын анықтауымыз болады. Келесі әдісіміз массивті кері ретпен орналастыруымызға болады. Мынадай мысалы қарастырайық. Бүтін сандардан тұратын айын массиві берілген, массивтегі кемелденген санды анықтайтын программа құрамыз. Так, берілген массив табу керек кемелденген сан дегеніміз. Бұл жағдайда кемелденген сан дегенімізді соны анықтайық. Егер ағымдағы сан өзіне дейінгі бөлгіштерінің қосындысына тең болатын болса, ол санды біз кемелденген сан деп атаймыз. Әрі массив элементтерін анықтап аламыз. Одан кейін біз тексереміз. Егер ағымдағы санның бөлгіштерінің біз өзіне дейінгі бөлгіштерінің қосындысын табамыз. Егер ағымдағы санның бөлгіштері осы санның өзіне тең болатын болса, осы санды біз экранға жібереміз. Енді біз осы мысалдардың орындалуына тоқталайық. Экранға назар аударыңыздар. Сонымен біздің қарастырып отырған құрылымымыз массив. Массив элементтер міне тізім арқылы анықталады. Орындауға жіберейік. Екінші мысалда біз массив элементтерін клавиатурадан енгіземіз. Яғни массивтің элементтерін өзіміз анықтауымызға болады. Ең бірінші мысалы элемент санын берейін, 6 деп. Одан кейін массив элементтерін енгіземіз. Міне, элементтің санын 6 деп бердім. Сол клавиатурадан енгізілген 6 саннан дізім элементтері құрылды. Яғни бұл дізімімізде массив элементтері болып табылады. Бұл массивте 9-ға еселі 2 сан бар екен. Яғни S-тің мәні 2-ге тең. 9 және 45 сандары 9-ға еселі болып табылады. Келесі мысалда, жаңа дәрісте айтып отырғандай, массив элементтерін мына жерде генератор арқылы анықтап отырмыз. Яғни мына рекурренттік формула арқылы. Алдымен массивтің элементтерінің санын енгіземіз. Мына генератор арқылы рекурренттік формула арқылы массив элементтерін анықтаймыз. Бұдан кейін біз бұл массивке мынадай амалдар орындаймыз. Қосындысын табамыз, ең үлкен элементін табамыз және сұрыптаймыз. Енді программаны орындауға жіберіп көрейік. Программа элементтерінің санын мысалы 6 деп беретін болса, генератор арқылы 6 элементті анықтап бердім. Рекурренттік формула арқылы элементтерінің қосындысын тауып бердім. Ең үлкенін анықтап берді және элементтерімізді сұрыптап бердім. Келесі мысалда біз array модулінің қолданылуы және осы array модуліндегі әдістерді қолданып отырмыз. Дәрісте айтып өткенде бұл міне берілген позициядан элементті қосу. Мына жағдайда ол insert 3-ші позициядан 101 деген элементті қосып отырмыз. Массив элементтерін кеңейту. A және B массивтер арқылы, extend арқылы біз A массивін кеңейтіп отырмыз. Яғни массивтен мәні 91-ге тең элементті жойып отырмыз. Мәні бойынша жою remove және индексі бойынша жою pop. Программаны орындауға жіберейік. Программаны орындауға жіберсек, міне біз
элементтердин массивдик элементтерин көрүбүз жана мына жерде биз элементтерди жеке-жеке баган түрүндө чыгарып отурбуз. 3-чү позицияга 101 деген элементти кошуп отурбуз мине. 101. Сонун катар массив элементтерин кеңейтип отурбуз. Бутан кийин мана 91-ге тең элементти жоюп отурбуз. 91-ге тең элемент мына жерде жок. Сосын 5-чи индексте элементти жоюп отурбуз. Индекс 0-ден башталатын болса, 5-чи индексте элементибиз мына жерде жоюлуп отур. Бул 0 1 2 3 4 5 деп санайтын болсак, биз 71-де жоюп отурбуз. Келеси кадамда биз келеси мисалды 37 массивтин элементин 37-ге тең элементтин индексин аныктап отурбуз. Мана 37-ге тең элементтердин скалын санын аныктап отурбуз жана массив элементтерин кери иреттен орнаштырып отурбуз. Программаны орундауга жиберейик. Яны 37 деген элементтин индекси 4 экен, саны 2 жана биз массив элементтерин кери иреттен орнаштырып отурбуз. Келеси мисалда биз кимилденген сандарды аныктабыз керек. Массив элементи берилген, кимилденген сан деп айтканбыз, өзүнө тийинги бөлгүчтөрүн кошунусуна тең. Элементтер кимилденген сан дейбиз. Мына кадамда биз бөлгүчтөрдүн кошунусундан табабыз. G биздин агымдагы элементибиз. Эгер агымдагы элемент бөлгүчтөрүн кошунусуна тең болгон болсо, биз экранга чыгарабыз. Орундауга жиберебиз. Массивдин элементтери мына аныкталды. Экранга чыгыптыр. Кемелденген санымыз 6 жана 8 экен. 6нын бөлгүчтөрү 1 2 3, яны шартты канагаттандырып тур. Сонун бүгүнкү дарста корутундулайтын болсак, биздин караштырган такырыбыз Python тилиндеги массив курулумун колдонууга болотунун, яны ул массив элементтерин аныктоого зимнин колдонулатыны жана бул массив элементтерине операциялардын орундалатыны жана эре модулунун әдістерін колданып массив элементтерине өзгөрүш жасауга болотунун аныктадык. Сонун менен дарсыбыз аякталды. Назарларыңызга